Алматылықтарды әбігерге салған аптап ыстықтың беті қайтар емес. Өкініштісі, ірі мегаполисте тұратын миллиондаған тұрғындар үшін хауыздардан басқа суға түсетін жер жоқ. Сондықтан кейбір тұрғындар бала шағасын алып Сайран су қоймасының жағасына барып тынығуға мәжбүр. Тілшіміз Ләззат Ахметжан Оман қолдан жасалған көлдің қазіргі жағдайын өз көзімен көріп қайтқан еді. Алматы қаласының тұрғыны Серік Смағұлов баласын таза ауада ойнасын деп Сайран су қоймасының жағалауына келеді екен. Бірақ судың тазалығына күдікпен қарайтын ол, ұлын шомылдырмақ түгілі аяғында салдырмаймын дейді. Жоғары жағына шықсаңыздар, бұл жерде өзіміздің мусор жүретін адамдарымыздың бәрі сол жақта. Енді олар не істеп жатқанын енді біз білмейміз. Мына балалар түсіп жатқан енді денелеріне жара шығады деп ойлаймын. Сайран су қоймасы 1971 жылы құм шығаратын кен орнында қолдан жасалған. Қаланы әр жылдары басқарған әкімдер бұл аймақты гүлдендіреміз деп уәде беріп отырған. Мәселен, Иманғали Тасмағанбетов әкім болған кезінде Сайран маңында заманауи үйлер салып, жаңа бизнес орталық болады деп уәде берсе, Ахметжан Есімов 2012 жылы тіпті океанариум саламыз деп жоспарлаған. Биылғы жылы Сайранда океанариум соғуды көздеп отырмыз. Осы жылы үлгілімесек, келесі жылы жасаймыз. Бұл тек әдемі орын ғана емес, белгілі бір ауруларға шалдыққан балаларды емдеу үшін де қолданылатынын білесіздер. Алайда ғаламат жоба сол қалпы жүзеге аспай қалды. Жағада демалушыларға арнап, 2 жыл бұрын Қапшағайдан арнайы майда құма келініп, балаларға ойын алаңдары салынған. Алайда қазір бұл жер ішімдікке әуес адамдардың сүйікті мекеніне айналған сияқты. Жан-жақтың бәрі күлімсіген иіс пен шашылып жатқан қоқысқа толы. Сайран су қоймасында 2006 жылы үлкен су бұрқақ салынды. Оның биіктігі 50 метрге жетеді деп қала әкімшілігі хабарлаған болатын. Алайда бір жыл өткен соң оның жұмысы тоқтап қалды. Ал қазіргі кезде оның тек темір қаңқасы ғана тұр. Қазіргі қала әкімшілігі бұл аймақта кәсіпкерлермен бірігіп Сайран парк жасауды жоспарлаған екен. Ол туралы былтыр өткен инвестициялық форумда сөз болған. Сол кезде Гранд Парк Алматы сауда орталығының директоры 150 қазақ үйі бар этноауыл, кинотеатр, мейрамханалар мен аквапарк шоғырланған аймақ жобасымен де таныстырған. Уәдеден шаршаған алматылықтар енді Алматы қаласының жаңа басшылығына үміт артады. Ләззат Ахметжан Оман, Сергей Шуйский, Гарри Бармашев, Информбюро, Алматы.